Саламатсыздар, құрметті клиенттер. Сіздермен бөлісетін жақсы, жағымды жаңалығымыз бар. Бұдан бұрынғы уақыттарда баға тұрақсыз болды. Әр жол келген товарды доллармен қанша шықса, сол бағамен есептеп беріп отырдық. Кейде 2000 теңге, кейде 2150 теңге, 2300 теңгеге дейін бағалар шығып отырды. Әрине, сол жағдайдың барлығын дұрыс қабылдап отырған клиенттерге рахмет. Енді алдағы уақытта ондай тұрақсыздық жағдай болмайды. Кешегі күнге мен айтып өттім, бағада өзгеріс болады, баға арзандайды деп, иә. Соның жағдайын барлығын дұрыстап шештік. Бұдан кейін, яғни дәл бүгіннен бастап 2021 жылы 5 айдың 11 күннен бастап егер заказ берген болсаңыз, сіздің заказыңыз енді 15-20 күннен келеді. Дәл сол тауарларды килограммнан 1900 теңгеден сізге тартып беретін боламыз таразыға. Әр килограммы 1900 теңгеден. Бұдан кейін баға тұрақты. Экспресс доставка болады. Бұрынғыдай сол 15-20 күнде келіп отырады товарыңыз. Әрине, складқа жеткеннен кейін. Ал енді оптом заказ беретін клиенттерге жақсы жаңалық. Оптом заказ беретін, яғни көп мөлшерде заказ беретін клиенттер, мысалы, тауарыңыз асықпай келсе болады десеңіз, бұрынғыдай жаңа жай доставка темір жолмен келеді. 30-да 45 күн аралығында келеді. Килограммы 1400 теңгеден болады. Килограммы 1400 теңгеден. Әрине, ол кезде шартты түрде товарыңыз кемінде 50 килограммнан, 100 килограммнан жоғары болу керек міндетті түрде. Сондай жағдай астында ғана сіздің товарыңызды жай доставкамен әкеліп береміз. Жақсы, сіздерге сәттілік, жұмыстарыңызды жалғастыра беріңіздер, заказдарыңызды жібере беріңіздер.